Оңбаған нахрыс. Кет, көзіме көрінбей. Көзіме көрінбе. Нахрыс десейші. Оңбаған ишак. Е, жай сөйле. Е, сен кімсің маған мә мә дейтін маған? Жай дейтін. Асылжанмын. Асылжан болсаң, өзің асылжансың. Е, басеке, даусыңды жарты тонға төмен түсіріп сөйлеші, а? Қалай сонда? Осылай ма? О, болады. Асылжан, құжаттар не дайын болды ма? Қарастырып жатырық енді, ол бола ма, болмай ма? Е, тоқташы, мен не үшін саған жарты тон сөйлеуім керек, мен түсінбей жатырмын. Е, мен бейшара жарты ставкада жұмыс істеймін ғой. А, сондай ма? Иә, полный ставкада жоқпын ғой мен. А, қазір, тұра тұршы. Алло, кадр бөлімі ма? Зоя, Батталовтың айлығын бір ставкаға көтерші. Дәл қазір. Иә, приказ шығар тез. Оңбаған ишак! Ей, бір жыл жұмыс тегін істейсің, болмаса жұмыстан шығарам. Статьямен шығарам. Құр кет, көзіме көрмей. Кет, көзіме көрмей. Иә, басеке. Оңбаған. Жақсы көреміз. Беттеріңмен кеттіңдер бәрің. Көрсетемін мен сендерге. Оңбаған десейші.